Адамға ең бірінші білім емес, тәрбие берілу керек. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы. Әл-Фарабидің осы өсиетін саналы ғұмырын ұрпақ тәрбиесіне арнаған ақтаулық тәрбиеші өзінің өмірлік ұстанымы санайды. Әзербайжан қызы Рафига Насибова мектепке дейінгі балабақша гимназияда 40 жылдан бері үзбей еңбек етіп келеді. Тәжірибелі тәрбиешінің қызы да ана жолын қуып, бүгінде балғындарды тәрбиелеп жүр. Бала жүрегін баурап алған жан туралы тілшіміз Гүлмира Бішева әңгімелейді. Рафига Исмайлқызын балалардың бірі апа десе, енді бірі әже деп атайды. Бұл олардың тәрбиешіге деген пәк көңілдерін білдірсе керек. Балаларды шын жақсы көру қажет. Сонда ғана берген тәрбиен нәтижелі болады дейді тәжірибелі тәрбиеші. Әрбір атана үшін баласының сенімді адамның қолында тәрбиеленуі аса маңызды. Біз Рафига Исмайлқызына толық сенгендіктен таңертеңнен кешке дейін баламызды осында қалдырып, уайымсыз жүреміз. Ол оқытып тәрбиелеген балалардың барлығы шетінен білімді. Тереңдетілген мектептерге қабылдау сынағынан еш қиындықсыз өтіп жатады. Қызымның осы кісінің тобына түскеніне қуанам. Рафига Насибованың үлкен қызы да ана жолын қуып осы мамандықты таңдапты. Лейла 17 жылдан бері анасының қасында балалармен жұмыс істеуде. Туған тілі Әзербайжаннан бөлек, орыс, ағылшын және қазақ тілдерін жетік меңгерген. Орыс тобындағы балалардың қазақша сөйлеуіне бар күшін салып жүр. Мен өзім ақтауқалы туылдым. Қазақ тілін жақсы көрем, сөйлей берем, балдарды үйретем. Барлық азаматтар қазақ тілін білу керек. Рафига Исмайлқызының пікірінше тәрбиеші ең керемет мамандық. Оның бұл мамандықты таңдауына көп балалы отбасында өсуі себеп болған. Тәрбиеші осыдан 40 жыл бұрын жолдас екеуі Әзербайжаннан көшіп келген. Бірі полиция, енді бірі тәрбиеші болып еңбек жолын бастаған жас отбасы осы жылдар ішінде 3 қызды дүниеге әкеледі. Рафига Исмайлқызы аяулы ана, адал жар ғана емес, бірнеше немере сүйіп отырған сүйікті әже. Күнәдан пәк күмістей сыңғырлаған сәби үні күні-түні құлағымнан кетпейді. Балалардан ешқандай жасандылық көрмейсің. Егер олардың алдында шынайы қалпыңда көрінбесең, олар сені қабылдамайды. Биыл мен зейнет жасына жетіп құрметті демалысқа шығамын. Бірақ мен өмірімді балаларсыз елестете алмаймын. Өмірімнің мәні менің балаларым. Еңбек еткен 40 жыл ішінде Рафига Исмайлқызы мыңнан астам бүлдіршінді тәрбиелеп шығарды. Шәкірттері әлі күнге тәрбиешілермен қарым-қатынас жасап тұрады екен. Олар әр 8 наурыз мерекесі сайын екінші анасы атанған асыл жанды құттықтап кетуді әдетке айналдырған. Гүлмира Бішева, Ринат Досалиев, Ақтаудан.